Жалпы адам қайтады ғой өмірден, сол кезде 40 күн бойы дәл тірі кезінде қандай әрекеттер жасады, дәл сол сияқты жүре береді. Біз физикалық денесін көрмегендіктен ол рухтың жүргенін сезінбейміз. Ал осы қайтқан адамның жаны жай табу үшін бұрын қазақта 40 күн бойы шырақ жаққан. Қазір ол шырақты жақпай кетті. Негізі жағатын болсақ, адамның жаны жай табады. Яғни 40 күннен кейін жер мен көктің ортасында қалып қоймайды. Ал егер қалып қойған болса, ол әулеттегі адамдардың түсіне кіреді. Ал кей жағдайда менің қабылдауымда болған кезде әулетіндегі жаны жай таппаған адамдар келіп арыз армандарын айтып кетеді. Мысалы, мен Моңғолияда бір клиент қабылдадым. Сол кезде, білесіздер ма, мені осындай жерге жерле деген өзінің арызы болған екен. Ал ол кісі ол жерге жерленбегендіктен ашулы күйде кәдімгі атқа мініп келіп тұрып, ашумен айтып кетті. Ал бұл ақпаратты жаңағы ем қабылдап отырған адамға айтқан кезде таң қалды және оны растады. Әулетте осындай жаны жай таппаған адамдар болған кезде сол ұрпақтарында сәтсіздіктер көп болады. Дәл осы адам жаңағы авариядан аварияға түсіп, көлігі үнемі берекесіз жолда қалып қояды, табысы жоқ және бір емес екі рет ажырасқан осындай мәселесі болды. Бұның барлығы сізді ата тегіңіздегі осындай жасалмаған дүниелердің сізге белгі беріп қысуы. Парақшамда тағы да осындай оқиғалармен бөлісемін. Егер өміріңізде қиыншылықтар болып жатса, менің жекеме жазыңыз, мен сізге кеңес беремін.